эфирде бірге ойнап, бірге үйренейік. Бүгінгі бағдарлама ерекше болғалы тұр. Себебі барлық ойындарымыз жарыс ретінде өтеді. Я, балақайлар? Я! Балалар, алғашқы ойынымыз кім жылдам деп аталады. Қазір ойын шарты бойынша мына топ үй жануарларын жинайды, ал мына топ жабайы жануарларды жинайды. Ойын түріндегі бұл жаттығу жылдам болуды үйретіп, епті болуға топпен жұмыс істеуге бейімдей. Ойын шарты түсінікті ме? Да. Балалар, дайынбыз ба? Да. Қане, олай болса бастайық. Үй жануарларын және жабай жануарларды жинаймыз. Аяқтадық қой, иә? Да. Қане, олай болса тексерейік. Балақайлар, ал енді қандай үй жануарларын жинағандарыңды айтып беріңдер. Қане? Бұзау. Есек. Есек. Жылқы. Дұрыс. Ит. Ит. Ал енді Мұстафа жалғастырсын. Мұстафа? Ғанеда. Бұқа ма? Бұқа. Қой. Қой. Керек бізде үй жануарына жата ма? Жоқ. Үй жануарына жатпайды. Ол бізде дала жануары. Яғни, ол екінші топтың ойыншығы, я? Жарайсыңдар, балақайлар. Қане, достарымызға қол соғайықшы, балақайлар. Ал енді екінші топтың жинаған жануарларын тексерек, я? Қане, Омар, қандай ойыншықта жинағандарыңды айтыңдар? Арыстан. Арыстан. Жолбарыс. Жолбарыс, дұрыс. Бұл қандай жануар? Зебра. Зебра, дұрыс. Керек. Керек. Арыстан. Тамаша, Омар. Ал енді София жалғастырсын. Бұл қандай жануар? Тау ешкі. Тау ешкі, өте дұрыс. Керек. Арыстан. Арыстан. Балақайлар, сендерге ойын ұнады ма? Иә. Топ бол жұмыс жасаған қызық екен, иә? иә. Олай болса, келесі қызық ойынымызды бастайық. Балалар, қазір ойнайтын ойынымызға пластикалы стақан мен шар керек. Ойынның шарты мынада, мұқият тыңдап алыңдар, жарай ма? Қазір әр топтан бір қатысушы шығып, жарысады. Міне, қарандар, балақайлар, қазір сендерге шар беремін. Осы шарды пластикалы стақанның ішіне үрлейміз де, оны екінші стақанның ішіне салуымыз керек. Түсінікті ме? Мұндай жаттығу көңіл-күйді жақсартуға көмектеседі. Сөйлеу қабілетін дамытып, бәсекеге қабілетті болуды үйретеді. Ал біздер достарымызға жанкүйер боламыз. Жарай ма? Иә. Қолымызды шапалақтап тұрамыз, иә? Кеттік ал. Бастаймыз ба? Иә. Бір, екі, үш, қане. Барлығымыз қол шапалақтап тұрайықшы. Қане, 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 қане. Кім бірінші жинайды екен, сол жеңіске жетеді. Қане, София бірінші жеңеді ме екен, әлде ақжүрек па? Қане, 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 қане. Бір ғана стақан қалды Софияда. Жарайсыңдар. Балақайлар, білесіңдер ме, бұл ойын сендердің тыныс алу жүйелеріне жақсы көмектеседі. Ал енді келесі болып, бізде ойнайды Омар мен Мұстафа. Балақайлар, дайынбыз ба? Иә. Yeah. Ал біздер жанкер боламыз, иә? Қанекей, бір, екі, үш. Омар, Омар. Мұстафа, Омар. Омар, Омар. Омар, асықпай жасауға тұр. Жарайсыңдар. Балақайлар, достарымызға қолдау білдіріңізші, қане. Біздің Мұстафа кішкентай болса да қалысқан жоқ. Солай ма? Иә. Yeah. Балақайлар, бұл ойынды жиі қайталап жүреміз бе? Иә. Yeah. Достарымызбен де ойнаймыз, иә? иә. Yeah. Олай болса, келесі ойынымызды бастайық. Балалар, қазір біз өте қызық ойын ойнаймыз. Бұл ойын үшін бізге шеңбер керек. Енді ойынның шарты бойынша барлығымыз қолымызды мықтап ұстайық. Қане? Балалар, ойын шарты бойынша сендер мына шеңберден қолдарыңды ажыратпай өтулерің керек. Бұл ойын топпен жұмыс істеп, тез ойлануға көмектесек және көңіл күйді жақсартады. Балалар, ойын шарты түсінікті ме? Иә! Yeah!
Олай болса бастайық. Қане? Қолымызды ажыратпай, шеңберден өтуіміз керек. Балақайлар, сендер де бұл ойынды үйде немесе сыныптастарыңмен, достарыңмен ойнасаңдар болады. Қане, қане? Жарайсыңдар, балақайлар. Ал енді ақжүрек керсінше бастайды, қане? Балақайлар, ойын шартын естеріңнен шығармаңдар. Қолымызды жібермей, шеңберден өтуіміз керек. Қане, Омар? Өтеміз, өтеміз, өтеміз. Ал енді менің кезегім. Жарайсыңдар. Балақайлар, сендерге ойын ұнады ма? Да! Біздің кішкентай көрермендерімізге де ойындар ұнады деген ойдамыз. Келесі кездескенше, сау болыңыз!